жақ сезіммен Даниял бүгінгі додада ең үздік жоба атану үшін барын салып үлкен дайындықпен келген. Уақыт аз болғанына қарамастан жарысқа жауапкершілікпен қараған жарасымды жоп, өздері оқитын жоғары оқу орнының намысын қорғайды. Өнер сайысында қазақтың салт-дәстүрін дәріптейтін қойылым қойған қыз жігіт таныстыру кезеңінде ақ көпшілікті таңдай қақтырды. Қарты бар үйдің қазынасы бар екендігін және де дәл бүгін өз өнерімде мен өз өмірімнен өткен әжеме деген өкінішімді монологпен жеткізетін болам. Және де менің студентім Даниял сол жерде ана туралы, әже туралы өлең айтатын болады. Алла қалауымен дем шығамыз, Алла абыройын берсін, амин. Өрқаны болады. 15 сәуір қозы көрпеш Баян сұлу күні. Ғашықтар мерекесіне орай жоғары оқу орындары жастары арасында бозбаламен бойжеткен 2023 байқау ұйымдастырылды. Қыз жігіттер арасындағы дәстүрлі сайысқа қатысуға биыл 30-ға жуық жұп ниет білдірген. Дегенмен тек 8 жұп өзгелерден оза шауып финалға жолдама алыпты. 4 кезеңнен тұратын байқауды өткізудегі басты мақсат жастар арасында ұлттық құндылықтарды дәріптеп салт-дәстүрді насихаттау дейді ұйымдастырушылар. 15 сәуір ғашықтар күніне орай жыл сайын дәстүрге айналған жастар ресурс ортақ ұйымдастыруымен бойжеткен байқау ұйымдастырып келеді. Бұл байқаудың мақсаты біздің жастарға қазағымыздың салт-дәстүрін дәріптеу, құндылықтарын дәріптеу, отбасылық құндылықтарды дәріптеу мақсатында ұйымдастырылды. Осыдан 10 күн бұрын арнаулы жоғары оқу орны арасында осы сайыс ұйымдастырылғанын хабарлап, 30-дан астам жұптар өздерін өтініштерін білдірді. Үміт ақталып, оңтүстік Қазақстан мемлекеттік педагогикалық университетінің атынан қатысқан Ақсезіммен Даниял үздік жоба атанып бірінші орын иеленді. Ал екінші орынға Орталық Азия университетінің жобы қол жеткізіп, Мұхтар Әуезов атындағы оңтүстік Қазақстан университетінің жастары үшінші орынды місе тұтты. Сондай-ақ қатысушылардың арасынан ең жарасымды, өнерлі, креативті жұптар да анықталды. Ал байқаудың жеңімпазы мен жүлдегерлеріне бағалы сыйлықтар табыс етілді. Гүлдана Дәурен, Мирас Ашаянов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.